Қазір Бескөл ауылында 40 пәтерлі 5 қабатты үй салынып жатыр. Нысанның құрылысына нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында ел қазынасынан 370 миллион теңге бөлінген. Баспаналар елді мекендегі көппалалы отбасыларға аз қамтылған жанұялар мен мүгедек жандарға табысталады. Толығырақ Маржан Қасымбек тарқатсын. Бескөлдегі мұнай үйдің құрылысы өткен жылдың 42 айында басталды. Қазір бұл жерде шаруа қызу, жұмышлар баспананың кірпіштерін қалауда. Маңыздысы сол, нысан арбаға таңылған жарымжандардың кіріп шуғына ыңғайлы етіп жасалып жатыр. Әр подъездің маңында пандус орнатылады, ал бірінші қабатқа үлкен есік қойылады. Строительная организация ТО «Зерттеу СК». Үйдің құрылысын «Зерттеу СК» серіктестігі жүргізіп жатыр. Мұнда 30-дан астам маман жұмыс істеуде. Біз темір бетондарды орнатып болдық. Сондай-ақ 4 қабаттың қабырғаларын тегістедік. Дәл қазір бірінші және екінші қабаттарға электр сымдарын тартудамыз. Болашақта тұрғын үйде бір және екі бөлмелі 40 пәтер болады. Олардың аумақтарда әртүрлі. Мәселен, бір бөлмелі 35, ал екі бөлмелі баспананың аумағы 60 шаршы метрді құрамақ. Бес қабатты бұл баспана қашан қолданысқа беріледі деп бескөлдіктер асыға күтіп отыр. Соңғы мәліметтерге сәйкес, қазір аудан орталығында 700-ден астам адам пәтер кезегінде тұр екен. Олардың басым көпшілігі көп балалы отбасылар. Тағы аз қамтылған жанұялар мен мүмкіндігі шектеулі жандар да аз емес. Бұл пәтерлер біздің ауданымызда кезекте тұрған адамдарға арналған, әлеуметтік аз қамтылған адамдарға арналады бұл пәтерлер отбасыларына. Жетім балалар және ата-анасының қамқорынсыз қалған балалар, сосын ондықтан көп балалы мүгедектер бірінші екінші категорияда мүгедек балаларды асырап отырған отбасылар, осындай жүйеде тұрған адамдар осы үйге берілетін болады. Көпқабатты нысан нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы бойынша тұрғызылып жатыр. Құрылысқа бағытталған қаражаттың көлемі 370 миллион теңгеден асады. Ақша республика қазынасынан бөлінген. Бүгінде ғимарат 70%-ға дайын. Бес қабатты үйдің құрылыс жұмыстары 42 айында аяқталады. Нысан тапсырылғасын бұл жерде іс тоқтамайды. Керісінше қыза түспек. Себебі осы маңда тағы 5 қабатты үйдің құрылысы бастау алмақ. Маржан Қасымбек, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.